Астанада ерекше қажеттілігі бар балаларға арналған тегін шеберлік сағаты өтті. Мақсат мүмкіндігі шектеулі жандардың психоэмоционалды жағдайларын жақсартып, ақыл ойын дамытып, бейнелеу өнеріне деген ынтасын ояту. Маңызы зор, пайдасы мол жобаның авторы кәсіби суретші Анастасия Жарко. Ол игілікке толы идеясын дарынды жастар арасындағы шығармашылық жобаларды іске асыруға арналған байқауды ұсынып, грант иеленіп, Нұрсұлтан Назарбаев қорынан қолдау тапты. Енді оның жетекшілігімен жыл соңына дейін 6 мен 13 жас аралығындағы 125 бала шығармашылық әлеміне еніп, сурет өнерінің сүрелерінен өтетін болады. Сондай ақ өзге де кәсіби суретшілермен кескіндеме және сәндік қолтаңбалы өнер мұғалімдері шеберлігімен бөліседі. Ал білікті мамандардың ерекше балалармен сабағы қызықты һәм жеңіл өту үшін отандық және әлемдік суретшілердің еңбектері жинақталған галереясы өз септігін тигізеді. Жоба авторы шеберлік дәрісте үйренген дағдылар болашақта жұмысқа орналасу үшін де пайда болатынын алға тартып отыр. Балаларының құлшынысын көрген ата-аналар да дән риза болып отыр. Современное искусство. Біздің жоба балаларға кішкентай кезінен бастап шығармашылықпен айналысуға және болашақта өз өмірлерін өнермен байланыстыруға көмектеседі деп үміттенеміз. Негізі мұндай дағдыларды игеруге біраз қаражат керек. Сол себепті біз жобаны толықтай тегін жасағымыз келді. Өнер саласындағы білім біздің ойымызша әсіресе балаларға қол жетімді болуы керек. Бұл мүмкіндікті сыйлаған Нұрсұлтан Назарбаев қорына алғыстан басқа айтарым жоқ. Менің балам 4,5 жаста. Мүмкін бүгін баланың бойында жаңа талант ашамыз ба, сол үшін бүгін осындай керемет мастер-классқа келіп отырмыз. Көбінесе адамдардың, жануарлардың суреттерін салады. Атмосфера әдемі, басқа балалардың арасында қызығушылығы көп. Себебі басқа балалармен ойнағанды, олармен қарым-қатынасты жақсы көреді. Бүгін балалардың арасында сурет салу оған одан да қызық болады деп ойлаймын.